Пауэрлифтинг нағыз біліктілердің спорты. Оған кез келген адам бара бермес анық. Десе де осы салада талай жетістікке жетіп, бүгінде шәкірт тәрбиелеп жүргендер де жоқ емес. Солардың бірі Алмаз Досанаев. Ол Шымкентті көргендердің тасын өрге домалатып, байрақты бәсекеге баптап жүрген жаттықтырушы. Осы пауэрлифтинг спортынан жарыстарға шығып, осы спортты алып келе жатқан жайымыз бар. Бірақ дегенмен айтып өткендегідей 19 жылдан бері спорт саласындамын. Яғни бұл пауэрлифтингтен бұрын 7 жылдан астам рукопашын дейді. Яғни қазіргі ММА, былай айтқанда, сол спорт түрінде болдым. Белгілі бір жағдайларға байланысты, мен ол спорттан кетуге мәжбүр болдым. Және де осы пауэрлифтинг спортын таңдадым. Жалпы өзім ауыр штанга көтеруге қызығушылығым оянды. Дәл сол кездер илиндер шығып жатты, бәлкім сондай түрткі болған шығар. Неге мен де шығып көрмеске, бастап көрмеске дегендей қызығушылықпен осы спортқа келген болатын. Қазақстанда пауэрлифтинг қарқынды түрде дамып келеді. Кейіпкеріміздің бұл спорт түріне қызығушылығы жасөспірім кезінде оянған. Бүгінде Алмастың дәл осы спорт түрімен айналысқанына 19 жыл. Осы жылдар аралығында ол спорт саласында бірнеше рет өзін мойындатқан. Жалпы бұл спорт түрін кәсіби түрде 12 жылдан астам уақыт болды, бірақ тренерлік қызметін атқарып келе жатқаныма 7 жылдан астам уақыттан бері осы салада жұмыс істеп келе жатырмын. Бұған түрткі болған себебі өзім күнделікті осында залда болғандықтан, күнделікті осы спортта болғандықтан менде басқа жұмысқа, басқа маманға қызығушылық болмады. Я басқа мамандықта жұмыс жасап көрдім. Негізгі менің бітірген мамандығым өнерді бітірген. Екінші дипломым ол юрист мамандығы. Юрист болып та жұмыс жасадық, кадр бөлімінде де жұмыс жасағам. Мектепте де жұмыс жасағам, өнерде де жұмыс жасағам, бірақ соны қоймай, бұл спортты қоймай, мен күндіз басқа салада жұмыс жасасам, кешкі уақыт мен осы залға келіп, дәлірге айтқанда басқа залдарда барып, қосымша жұмыс жасайтын. Спортпен өзім тренировка жасайтын, қосымша қосымша жұмыс ретінде алып жүретін. Осы спортқа көбірек менің бағытым болғандықтан, екіншіден кедергі де болды деп айтуға болады, басқа жұмысқа. Өз саласына деген қызығушылық қашанда кейіпкеріміздің бойынан табыла білген. Алмаз Досанаев спортқа келгенге дейін біршама қиындықтарда бастан кешкен. Басқа салада жұмыс жасаған кезде күндізгі уақытта 8 сағаттық жұмыс жасаймыз. Кешкі уақытта ғана қолымыз бос болады. Кешкі уақытта қолымыз бос болған кезде мен залға келіп, жаңада қосымша жұмыс жасап жүрдім. Бірақ мен енді кәсіби түрде осы спортты алып жүргендіктен біздер көптеген жарысқа барамыз. Дайындық үстінде боламыз. Ол жарыс оңтүстік өңірінде ғана емес, басқа қалада болады, басқа мемлекеттерде болады, ол жаққа көптеген уақыт кетеді, бару, келу, дайындық дегендей. Соның салдарынан жұмыс, күндізгі басқа саладағы жұмыс, ол тоқтап қалады. Тоқтағанда үзіліп қалады, ол жұмысқа бара алмай қаласың, ол жұмысқа көңіл бөле алмай қаласың. Сондықтан да мен толығымен осы спортқа кетуге себебім болғаны сол деп ойлаймын. Бүгінде чемпион екі баланың әкесі. Кейіпкеріміздің сөзінше, Алмаздың балаларының да спортқа деген қызығушылығы басым. Жалпы менің әулетімде спортшылар бұндай жоғары деңгейде, кәсіби түрде айналысқан спортшылар болмаған. Менің білуім бойынша болмаған. Енді айналысқан шығар басқа спорттың түрлерімен, бірақ бұлай кәсіби түрінде спортшылар шыққан мен өзім естіген еместім. Менің әулетімде екі әпкем бар, мен ең кішісімін. Ал өзімнің балаларым келетін болсам, менің үлкен ұлым өзім жолымды қуып келе жатыр. Қазір таңда КМС, кандидат мастер спорты болды, осы ауыр атлетикадан. Тағы бір ұлым бокстан жақында екінші орын алып, жүлделі орынмен оралды, ол боксшы болды. Енді алдағы арба қалай айналса артаға солай дейді ғой. Бәлкім енді мені көріп, қызығып, я қызығат, көрет, мен де залға барам дейді, жаңағы спортпен айналсам дейді. Сол ол менді қиынап шыққайсын алып келіп жатқан жоқпын, бірақ өздерінің қызығушылығымен, өздерінің қалауымен спортқа келіп жатқан жағдай бар. Спортшылардың қай-қайсын алсақ та спортқа келу жолында өздерінің тұлғаларын қалыптастыруда бір шама қиындықтарды бастан өткерген. Алайда қайтпас қайсарлығының арқасында Қазақстанның көк байрағын желбіретіп жетістіктерге жеткен. Бүгінгі күнге дейін 12 жыл ішінде көптеген жарыстарға бардық, Қазақстанда өткен, басқа мемлекеттерде, дәлірек айтатын болсақ, Ресейдің көбірек жарыстарына шықтым, Қырғызстан мемлекеті, Өзбекстан дегендей. Қазақстан чемпионатынан жеңдік, Азия, Европа, Евразия, әлем чемпионаты. Екі дүркін әлем чемпионымын, төрт дүркін Азия чемпионымын. Осы күнге дейін жетістіктерім осы. Бірақ бұл жерде тоқтап қалып жатқан жоқпын. Әрмен қарай одан да биік шыңдарды, биік белестерді бағындыруға әлі атсалысып жатырмын. Дайындық үстіндемін бүгінгі күнге дейін. Енді шамамыз келгенше шығып, қазақтың туын желбіретуге, намысын қорғауға барынша атсалсам. Соңғы барып қатысып келген жарысым, ол Азия чемпионаты болды. Қарағанды қаласында 1000-нан астам қатысушы қатысты. Ол жерде бірінші орын алып, ол жерде қарсыластарым өте мықты болды. Енді жалпы кез келген спортшы жай ойдан-қырдан қашқан адам бармайды. Барлығы дайындық үстінде, сонша жыл еңбегі бар, сонша жыл спортта жетістігі бар адамдар. Енді Азияның өзі 1000-нан астам адам қатысқаннан кейін ол жерде енді өте оңай болды деп айтпаймын. Ендігі алдағы дайындық үстіндеміз. Жылдың соңына қарай, қыркүйек айында әлем кубогі болады. Соған дайындалып жатырмыз. Талантты шәкірт, білікті бапкерден. Спорт саласында елеулі табыстарға қол жеткізген соң кейіпкеріміз шәкірт тәрбиелеуді қолға алған. Оның тәлімгерлерінің ең жасы 10-да. Ол шәкірттердің жас ерекшеліктері өте ауқымды. Ең төменгі жасы 10 жастан басталса, ең жоғарғысы 50 жасқа дейін. Яғни менің айтқым келгені, бұл спортта, кез келген спортта жас ерекшелік таңдамайды. Ешқашан кеш емес, ешқашан ерте емес спортпен шұғылдануға. Біреуі ерте бастап жатса, біреуі кеш бастайды. енді әркімде әртүрлі, біреуінде уақыт болмайды, біреуінде жаңадай кеш оянады, осы спортқа деген махаббаты деп айтсақ болады, иә, сүйіспеншілігі, осы қызығушылығы келіп жаңағыдай осындай сіз осындай спорт егерсіз, осындай жетістіктеріңіз бар, осындай әлем кубогында жеңіп келгенсіз, мені өзіңізбен бірге алып жүріңіз, дайындаңыз деп көп адам келіп жатады, бірақ ішінде оның да іріктеліп қалатыны бар. Неге? Біреулері жаңа қалай айтады, сила воли дейді ғой, біреуінде күш-жігері жетпейді. Неліктен еріншектік бізде бар, иә, көптеген еріншектік бар. Бүгін шамалы кеш ұйқыған байғаса, немесе жұмыстан кеш шықпа қалсақ, ертең бара салам, ертеңге қалдырып қояды, арғынге қалдырып қояды деген сияқты. Одан басқа мәселе жаңағы, енді маған келіп қатысып, дайындалып жатқандардың барлығы осы күнімен, түнімен спортқа арналған, уақыттарын спортқа арналған адамдар емес қой. Олар деген басқа маман егерлері, жаңағы басқа салада жұмыс жасайды, біреу таңертең жұмыс жасаса, біреу кешке жұмыс жасайды дегендей. Сонымен әр қайсысы әр өзінің ыңғайлы уақытта келеді. Біреу таңертең келеді, таңертең 7-ден 8-9-ға дейін келіп кететін адамдар бар, менде спортшыларым бар. Оларға қиын. Таңертең спорт жаңағыдай дайындық үстінде, мысалы үшін жарысқа 10 күн, 20 күн қалып келеді, дайындалады, әрмен қарай өзінің жұмысына барады. Күні бойы жұмыста отырып, жұмысын атқарып, келіп, кешкі уақытта дайындалу, немесе спортпен шұғылдану, ол да оңай емес. Неге? Өйткені күні бойы энергиямызды, жаңағы бүкіл күш-жігерімізді өзіміздің жұмысымызға барынша атсалысып, беріліп, жұмыс жасап келіп, кешке шаршап келеді, ол кісілерге де оңай емес. Бірақ соған қарамай, осы күнге дейін жаңағыдай соңымнан еріп келатқан спортшыларым бар. Оның арасында атап өтсем болады, жаңағы военный жігіттер бар, мұғалімдер бар, және де басқа жаңада медиктер, медицина саласындағылар бар, пенсиядағылар бар, мектеп оқушылары бар, студенттер бар. Барлық саладағы адамдар бар. 2 ай болды бірге жүргенімізге, бірге тренировка жасауымызға. Спорт адамды 180 градусқа өзгертеді. Адам міндетті түрде спортпен айналысу керек, себебі адамның физиологиялық түрінде, психологиялық түрінде дами бастай береді, и ары қарай өз-өзінді дамыта бере алады. Мыңдаған өреннің арасынан үздік атанып, жаһандық талай жарысқа жолдама алып, жұлдызымның жануына басты себеп еткен еңбек пен төгілген тердің және табанды ізденістің арқасы деп білемін дейді ауыр күш иесі, чемпион атанған жаттықтырушы Алмаз Досанаев. Әркімнің спортқа деген көзқарасы әртүрлі. Біреулер жаңағы тек денсаулық үшін келетін болса, біреулер жоқ, мен осындай жетістікке жетем, менің бала кезімдегі арманым, мен осындай биік шыңдарға жетсем деймін, жаңағы Азия, әлем кубы, Евразия, сондай биік белестерге жетсем деймін. Жалпы менің айтқым келген мынау жарыстан кейінгі жаңа жеңген, жаңа пьедестал дейміз ғой, бірінші, екінші, үшінші орынға шығып тұрып марапаттайды, мойныңа медаль таққанның өзі, ол кездегі сезімді айтып жеткізу мүмкін емес. Сонша еңбектеніп келіп, тер төгіп, еңбектеніп келіп, уайымдап, қалай болады екен деп, соның жемісіне жеткен кезде, соның жетістігіне жеткен кезде, өзіңді жаңадай бүкіл сол жердегі қатысушылар емес, спортшыларымыз бүкіл әлем саған қарап тұрғандай болып, жоғарыдан жаңа медаль таққан кезде, ол кездегі сезімді айтып жеткізу мүмкін емес. Ал сол жетістікке бір жетіп, сондай сезінген адам, ол әрмен қарай, одан да жоғары, жаңағыдай өсе бергісі келеді, одан да жоғарылай бергісі келеді, одан да мықты болсам, одан да биік белдесер, одан да асулардан жоғары асуларға жетсем екен дейді. Спорт салауатты өмір салтының негізі. Ғалымдардың айтуынша, күніне 30-40 минут уақытыңды спорт қарнасаң, ауруға шалдығу қаупі 30%-ға заяды. Тек ол қатаң тәртіпті талап етеді. Оның басты мәні салауатты өмір салтын ұстану ғана емес, адам бойындағы түрлі жағымсыз қасиеттерді жеңу болып табылады. Спорттағы ең керекті дисциплина ол спорттың өзі негізі дисциплина. Спортта жүрген адам ол дисциплинированный болады, дисциплина. Өйткені неге? Ол уақытылы спорт залға келуді үйретеді, уақытылы тамақтануды үйретеді, барлығын уақытымен жасауды. Соның өзі бізде дисциплина. Сол үшін менде үлкен кісілер бар, менің баламды спортшы бірінші дисциплина үйренсін деп алып келіп жатады. Пауэрлифтинг күш сынға түсетін спорт түрі. Аталған спорт түрінен білекті, мықты спортшыны анықтау басты мақсат. Дегенмен бұл спорт түріне тек бабы келген адам емес, епті әрі білекті болуда басты талап. Сондықтан спортшылар жарысқа арнайы ұзақ уақыт әрі тыңғылықты дайындалады. Пауэрлифтинг жеке спорт түрі ретінде әлемде 1970 жылдан бастап дамыды. Сондай-ақ сайыста қатысушылар салмақ дәрежелері бойынша сынға түседі. Ер кісілер 52, 56, 67 тіпті 100, 125 келі салмақ дәрежелері желеріне бөлінеді. Республикалық құрлықтық әлемдік рекордтар есепке алынады. Ал Қазақстандағы пауэрлифтинг 1988 жылдан бастап дамыды. Дәл осы 1988 жылы желтоқсан айында Алматыда республикалық бірінші чемпионат өтті. Ең алғаш пауэрлифтинг секциялары Алматыда, Қарағандыда, Павлодар, Қостанай, Қызылорда қалаларында ашылды. Жалпы бұл күшті және ауыр спорт болғандықтан оның өзіндік ерекшеліктері де бар. Көбінесе спортшы ережелерді сақтамағандықтан жарақат алуы да мүмкін. Пауэрлифтингте барлық қатысушылар санаттарға бөлінеді. Мұның бәрі 3 параметрге байланысты, яғни салмақ, жыныс, жас. Ұсынылған жаттығулардың әрқайсысы үшін барлық қатысушыларға 3 тәсіл беріледі. Әрбір тәсіл үшін мүмкіндігінше көп ұпай мен несие ұпайларын жинау қажет. Дәлірек айтқанда килограмм. Нәтижесінде олардың сомасы қай спортшының жеңгенін шешеді. Жалпы кімнің салмағы артық болады, ол жеңімпаз атанады. Бүгінде жастардың спортқа деген қызығушылығы күн санап артып келеді. Оған дәлел шымыр болуға талпынған жастардың көптігі. Қазіргі таңда жалпы, қазіргі таңда жастар спортқа көбірек бейімділеу, спортқа көбірек қызығады. Бірақ, ол 100% деп айтпайық, оның арасында көп еріншектер болып, енді мен біреуді бөліп жарып, жамандаған емес. Бірақ, айтады ғой, сила волі. Бір келіп, ертеңгісіне ұйықтап қалдым, арғы күні барам дегендей. Ондайлар болады, кездеседі. Бірақ, жалпы ауқымда айтқанда, қазіргі таңда Қазақстан, жалпы еліміз, спорттан өте жақсы нәтижелер көрсетіп отыр. Жақсы дамып келе жатыр. Жастарға жақсы қолдау көрсетіп отыр. Көптеген жарыстар ұйымдастырылып жатыр. Ал ертең бастайым, бүгін бастайым, арғы күні бастайым деген азаматтарға, азаматшаларға ол еріншектің ертеңі бітпейді. Алып сол сәтте, сол уақыттан бастап спортты бастау керек. Шынықсаң шымыр боласын демекші, дене жаттығуы адам баласынан қашанда пайдалы. Күні бойы өзіңді сергек сезініп жүрудің де бір тәсілі спорт. Ғалымдар зерттеуіне сүйенер болсақ, спорт адамды шат-шадыман өмір сүруге жетелейді екен. Бұл сөзді бүгінгі кейіпкеріміз де растап отыр. Жалпы спорт маған көп нәрсені үйретті. Мына спортта түйгенім шыдамдылық, төзімділік, сабырлық. Сонымен қатар жаңағы біз уже психолог болып қалдық. Неге? Өйткені келген спортта психологический подход болады өзі, психологиялық жағында. Мысалы, мұғалімдерді психолог деп атаймыз, сол сияқты бізде де. Оларда шәкірт тәрбиелеп жатса, бізде солайынан шәкіртте тәрбиелеп жатырмыз, бірақ біздің ерекшелігіміз біз залдамыз. Біз спорт залдамыз, олар мектеп қабырғасында. Біз енді спорт жалпы дисциплинаға үйретті. Мен өзімді де осы 19 жылдан бері дисциплинаға үйретті. Жақсы жағынан, тек қана жақсы жағынан спорт көптеген жақсы ортамен айналыса бастадық. Жалпы айтқанда спортпен айналысқан адам, енді айналаңда да қоршаған орта спортшылар. Спорт денсаулық кепілі дейді. Жалпы спорт менің өмірімде орасан зор орын алатын. Жалпы спортпен айланысқаныма мен енді мектептен бері деп айтсам болады. 92 жылы бокстан кандидат мастер спорт орындаған. Одан мектепті бітіргеннен кейін тағы да айланыстым. Жалпы айтқанда, ауыр атлетика, мен ауыр атлетикадан мен ешқашан тастаған емеспін. Бірақ үлкен спортта үлкен жарыстарға шықпасам да, кішігірім жарыстарға шығып орындар алған. Одан жас правоохранительный орган дейді ғой, сода арнайы мақсатта спецназда жұмыс істедім, одан бөлім басшысы болып жұмыс істеген. Жалпы айтқанда, спортпен өмір бойы айланысып келетін адам. Енді оның арасында жаңағындай рукопашный бой дейді, басқа да жарыс осы гиревой спорт, ауыр атлетика, пауэрлифтинг дейді, бұлардың бәрімен кішігірім жарыстарына қатысып келе жатқан адам. Осы залға келгелі Алмаз бауырымызды өзім сыртынан қарап, жақсы мықты спортшы екенін өзім сыртынан қарадым да, сонымен онымен сөйлесіп, мен тренерім болуға жағында екеуміз келістік. Осы екі айдан бері ол мені жаттықтырып келе жатыр. Мүлдем басқа система, пауэрлифтингтің именно силовой түрлері. Маған онша жағында бұрынғыдан таныс емес болған түрлі басқа методикалармен айланысып, маған өзі ұнады. Енді спортты түсінетін адам болғаннан кейін, мен Алмаздың жақсы спортшы және тренерлік жағынан жақсы қабілеті бар екенін түсіндім. Сонымен енді Алла қаласа, мынау өткенде пауэрлифтингте жарысқа қатысып, осы облыста одан енді кішігірім екінші орын алдық. Бұл спорттың өзінде категория болады ғой, менің категориям М2-ға кетеді, 45-тен 40-50-дің арасындағы. Бірақ мен жастармен бірге қатыстым бұл жол, ал үлкен жарысыда ол категориямен айланысамыз. Енді Құдай қаласа, осы алдымызда Қонаев қаласында айдың аяғында жарысқа барамыз деп қазір жаттығып жатырмыз. Сондай мақсат қойдық алдымызға, Алла нәсіп етсе, денсаулық болса, соған қатысып, енді жүлделерге ілінсек деген мақсатымыз бар. Бұл жалпы спорт деген нәрсе, бұл өте жақсы нәрсе. Жастардың көбісі қатысады, бірақ адам жасы келе, көбісі ол спорттан кетіп қалады. Спортты негізі шама келсе, өмір бойы тастамаған дұрыс. Не обязательно жарыстарға қатысу, өз үшін, денсаулық үшін. Сонда адамның жасы әлде қайда процесс, жаңағыдай қартаю процесі дейді ғой, сол кішкене замедление болады, күш қуат болады. тем более ер жігітке әруақытта денсаулығы болып, күш қуатты болып, жаңағыдай елін қорғауға, жерін қорғауға әрдайым дайын болған тұрсыз. Алдағы уақытта Алмаз Досанаевтың алға қойған мақсаттары да жетерлік. Спортта орындалмай жүрген арманым өте көп. Жеткен жетістігімнен жетпеген арманым, армандап жүрген, әлі дайында алып жүрген, сол жетістікке жетемін деген мақсатта жүрген армандар өте көп. Қазіргі таңда мен халықаралық спорт шеберімін. Ендігі саты ол бізде элита дейді. Элита одан кейін қазір таңда мен дайындалып жатқан элита деп атаймыз. Келесі сатысы десек те болады элита. Одан кейін саты ол жаңағы ол жаңағы еңбегі сіңген спортшы атағы. Кез келген спортшының арманы да, мақсаты да сол деп ойлаймын. Және де жаңағы Азия, әлем жарыстарының жаңағы жеңімпазы болу. Сол. Біз енді жалпы мен өзім ешқашан бөліп жарып, міне мен осы бүгін алдағы уақытта осы жарысқа барам, осындай орын алам деп айта алмаймын. Ешкім олай айта алмайды. Бірақ менде алда мақсат болады. Осы алдағы жарыста үштікке іліну. Ең бірінші үштікке іліну. Соның өзі жетістік. Неше спортшы даже үшінші орынға да жетпей жатқандар бар. Ең бастысы үштікмен әрқашан өзімнің шәкірттеріме, спортшыларыма айтамын. Ең басты үштікке кіру. Ал ол жағын әрмен қарай келесіде егер үштікке ілінсек, одан да алдағы уақытта одан да биік нәтижелер көрсете береміз. Ең бірінші нәтиже үштікке іліну бізге. Именно осы пауэрлифтинг саласында. Я, күнделікті өмірде спортты сүйетін жандар көп. Әркімнің санасындағы спорт ұғымы сан алуан. 2011-де мен ең бірінші өмірімде фитнес-залға бардым. Өте бірінші бастағанда все равно хотел мышечную массу өзім жинағым келді. Тренерсіз болмаған бір 6-7 айдан кейін түсіндім. Одан кейін тренер жалдап, тренермен жұмыс істеп бастадым. Сол кезде маған өте қатты ұнады тренерский жұмыс, қалай подход жасайды адамдарға, именно солардың жұмысы не жағынан ұнады. Маған адамға денсаулық сыйлап жатыр ол жігіттер, именно тренерлер. Содан кейін мен өзіме ұнап, мен получается 2013-тен бері өзім тренерский жаққа өтіп кеттім, ауысып кеттім. Одан отдельно бокс, футбол сол күйінше қап тасталып кетті. Үйдегі бала шағаларыңызды ұмытпаңыздар, спортқа беріңіздер, жұмыс, басқа сфера, уақыт жоқ деп бала шаға не алмай қойыңыздар. Өте көп уақыттарыңызды өздеріңіз балдарыңызға бөліп, спортқа беріңіздер. Қандай да болсын, спорт жағынан ол денсаулық, ол біздің именно фигурамыз, строениямыз, ол спорттан барлық нәрсе басталады. Коллегам Турал Айтыппетен, Досанаев Алмаз Турал, ол НАП-тың представителі Қазақстанда, Шымкентте, именно пожим лежа, подъем на бицепс. Ол жігіт тоже уже 15 жыл болды, именно фитнес саласында жүргеніне. Өте көп адамдарды, өте көп жігіттерді спортқа тартып, чемпион қылатқан жігіт. Қазір Құда қаласа менің ауысқанымен басқа залғы, ол жігіт осы жерде старший тренер болады. Өте жақсы жігіт, өзінің жұмысын біліп жүрген адамдар. Расында да көпшілікті ұлты мен жеріне, тілі мен дініне бөлмей, өзіне ынтызар етер спорт құдіреті жоғары. Бәріміз білетіндей спорт денсаулық кепілі. Ең бастысы талғампаз, тәкаппар өнерге шексіз беріліп, адалдық танысаң берерім ол сиқырлы әлем.